Германияда 2-ші дүниежүзілік соғыста қаза тапқан кеңес сарбаздарын еске алу шарасы өтті. Майндағы Франкфуртта жаудан азат етуші жауынгерлер ескерткішіне гүл қойылған. Бейбіт өмір үшін жанын берген батырлардың жақындары жиналып, бабаларының рухына тағзым етті. Бірақ ең басты шаралар ел астанасында өтті. Берлиннің орталығындағы кеңес сарбазының құрметіне тұрғызылған ескерткіш алдына мыңдаған адам жиналды. Шараға Қазақстан, Ресей, Қырғызстан, Армения, Беларусь, Әзербайжан елшілері де қатысты. Жеңістің 71 жылдығын тойлау үшін ардагерлердің өздерімен тыл еңбеккерлері де келді. Моя мама со своей матерью. Менің анам шешесімен мені алып Мәскеуге қашты. Әкем соғысқа аттанды. Атанам, атаналар мен әкелердің арқасында біз бүгін бейбіт өмір кешіп жатырмыз. Жеңіс күнін ұмытпай, әркез патриоттық сезімді ұлықтауды тілеймін.